Қазақстанда әрк маңызды. Дәл осындай оранмен бұйыл елімізде үшінші ұлттық халық санағы жүргізілуде. Бұйылғы ұлттық санақтың жаңалығы заманауы цифрлық технологиялар және процестерге автоматтандыру енгізу болып табылады. Халықтың деректерін жинау процесі екі әдіспен жүргізілуде. Бірінші әдіс sanakh.gov.kz мамандандырылған веб-сайтында виртуалды көмекшінің көмегімен интернет сауалнама арқылы өтеді. Аталған сайт 2021 жылдың 1 қыркүйегінен қазан айының 15-іне дейін тәулік бойы жұмыс істесе, екінші түрі санақты онлайн режимде өтпеген респонденттер арасында жалпылама түрде электронды планшетпен интервьюрлер өткізеді. Яғни интервьюрлер үйді аралап сауалнама жүргізеді. Бұл осыған дейін онлайн санақтан өте алмағандарға қатысты. Офлайн форматтағы санақ 30-шы қазанға дейін жалғасады. Алған барлық ақпарат ұлттық статистика бюросының орталық серверіне жіберіледі. Қызметкерлер азаматтардың жеке дерегін жария етпеуге міндетті. Олар көк орауыш тағып, санақ символы бар портфель ұстап жүреді. Сонымен қатар әрқайсысында тіркеу нөмірі бар арнайы куәлік болуы тиіс. Оның түпнұсқалығын sanakh.gov.kz сайтынан тексеруге болады. Санақ парақтары 4 сауалнамадан тұрады, 87 сұрақ қойылады. Ондағы 67 сұрақ негізгі және оған қосымша 20 нақтылаушы сұрақ бар. Негізгі сұрақтардан басқа көші-қон, еңбекпен қамту, неке жағдайы, бала туу және тіл білуі бойынша сұрақтар аясы кеңейтілген.